Қазір мен бұл саң астындағы ағаш подшипниктерін көрсетейін деп мына мен айланады да қазір бұны қазір құрастырамын да мен сөйтіп бұл мынаусы астына подставка болады қазір бұны сонда бүйтіп бір орында бүйтіп бұрап айландырып көре бересің да. Ағаш шебері Мұратәлі Көшкінбаев шығармасын материалға бейнелеуден бұрын көп ойланғанын жасырмады. Туынды алдымен ішкі жан дүниесіне пісіп жетілді дейді сеніммен. Өмірдің сан алуан соқпағы жанның айқайы. Мұның барлығын шебер композициядағы бірнеше образ арқылы бейнелеуге тырысқан. Менің айтпағым мына жерде жан айқайы дейтін да, бұл жерде қазір адамдардың өз ойы, өзі не ойласа адам сол жақсылыққа ойласа жақсылыққа жетелейді, жаманшылыққа ойласа жаманшылыққа жетелейді әрқайсысы. Әр бұл жерде әр адамның өзінің ойы да, мысалы философиялық түрде айтқанда, мысалы бүйтіп қарап отқанда, енді мына мысалы қарасаң сүйектен жасалған адам Алла тағаланы тілеп отыр, ал бірақ негізі Алла тағаланың алдында адам ештеңе емес та, өзінің ойы өзінде жақсылыққа жетелейді, өзінің ойы өзі құртып жіберуі де мүмкін. Мен айтқаным сол. Бірегей композиция осыдан 22 жыл бұрын түсіне кіреді. Сол кездегі елдегі тұрмыстық жағдай өзіне қатты әсер еткенін түсіну қиын емес. Барлығын сол уақытпен тікелей байланыстыруға болады. Елді жайлаған жұмыссыздық, халықтың әл-ауқатының төмендігі бұл жағдай суретшіні бей-жай қалдырмағандай. Жан дүниесін күзелткен құбылыс ағашқа берілді. Осыдан көрсетпегім адамның ойы тазасын айтқан. Бұл жерде ешқандай жыбот, жануарлар, ешқандай не жоқ, бірақ мына төрт домалақ деген төрт жаңағы неге қарай келеді, шығыс, батыс, оңтүстік, солтүстік сияқты деген сияқты. Бірақ шар, әлем шардан тұрады да мына. Осы дәу шарды істеуіме болатын, бірақ оның композициясы бұл жерге ешқандай келіп тұрған жоқ. Шығарманы бағалап үлгергендер де бар екен. Бір көргеннен ақ оны 1 миллион теңгеге сұрағандар бар. Алайда шебер мұны көпшілік назарына ұсынғаным артық деп санайды, өйткені туындының құны бұдан жоғары деп біледі. Әдетте тұрмысқа қажетті астау, кесесіңді дүниелерді жасап нәпақасын тауып жүрген қолөнер иесі бұл шығармасымен Қазақстан шеберлер байқауына қатыспақ. Өткен кезеңнен сыр шертетін шығарма үздік атанса, Еуропада да көпшілік назарына ұсынылатын күн алыс емес. Асқар Сатбай, Бауыржан Жүсіп, Ербол Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.